Ал ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев президентке зейнетақы активтерінің жағдайы туралы есеп берді. Және мемлекеттік қарызды қалай басқару керектігі жайлы сөйлесті. Биылғы 11 айдағы ақша, несие саясатының қорытындысына әлемдік қаржы нарығындағы ахуалға шолу жасалды. Елімізде 2025 жылға дейін ұлттық төлем жүйесін дамыту бойынша бірқатар шара қабылданып отыр. Қасым-Жомарт Тоқаев бас банкирге салаға қатысты бірқатар нақты тапсырма берді.